Түркияның Стамбул қаласында полиция бөлімшесіне таңертең жасалған шабуылға қатысы бар күдіктілерді ұстау операциясы басталды. Қазір сақшылары қылмыскерлері жасырынып жатқан ғимаратқа баса көктеп кіруге дайындалып жатыр. Бұған дейін хабарлағанымыздай, полиция бөлімшесі жанында белгісіз біреулер жарылғыш зат толы көлікті жарып жіберген, 10 адам зардап шекті. Жарылыстан кейін басталған атыста 2 шабуылдаушының көзі жойылып, 1 полиция қызметкер қаза тапты. Осы оқиғадан соң бірер сағаттан кейін қаладағы ақштың бас консулдығын күзетіп жүрген полиция қызметкерлеріне 2 адам оқ атқан, бұл жолы тәртіп сақшылары аман. Шабуылдаушылардың біреуі әйел, полициямен атыста жараланып қолға түсті. Бұл қылмыстарға кімдердің жауап екені әзірге белгісіз.